Казахстанның Алматы шәһәрінің Сауды махаббат компаниясына давалы реклама үчін 200 мың американ доллары мөлшерінде жәрем әталды. Рекламада қазақ композиторы Курманғазы Сакхырбаулының рус классигі Александр Пушкині оқшаянлығы шекілендірілер. Алматының гей клубыны реклама етмі үчін дөрілін бұл сұрат жәмгетті қақыр қазап дөрілді. Рекламаның еті Хавас World Wide Казахстан өзіні салдан жәремені ақылы сығмазақ бірдат деп атландырды өе судың қарарынан арз етчектігін айтты. Косовода журналистлер пайтақт Приштинада протест кечірділер. Мұңа бір күн өң репортеры еділен хүжім себеп болды. Приштинада хусусы телеканалды ішілен журналист 2 ел мұнның өң интервью кечіріп сөхетті шолан адам тарапынан өз едары жайында пычақланды. Хәзір ол кеселханада бежер ғалияр. Кыргызстанның күн ортасында кыргыз ой тәжік яшыларыны бірлештірмек мақсатлы форум кечірілер. Соңғы елдерде екі юрдың арасындағы серхет яқа регионларында еншіме чақнышық болды. Шуылың август айында екі адам вепат болды. Кечірілен форум саяхатшылық инициативалар ялы екі жүзік проектлері маслахат етмек арқалы қатнашықлары қоғылындырмақ мақсатыны өз өңінді қойар. Тәжікстанның хөкіметі пақтаның 80%-ның иғыланлығыны ұғлан етті. Пақты өнімчілігі юрдың ұқтасадиетінің мөхім бөлігідір. 25-26 октябрьді Душенбеден 60 километр ұзақлықта күн орта тарапта чағыларың пақты иғыма қатнашыянлығы сұғырат алынды. Меркеді Азияда пақты иғымда чағы дәкмедінің ұланылмағы халқары дережесінде берк танқи деділер. Сіз күнің тәзіліклері білен таныш олдыңыз.